Айтулы күнде түркістандықтар ел астанасы Нұр-Сұлтан қаласына тарту жасауды ұмыт қалдырмады. 243 тонна ауыл шаруашылығы өнімдерін Астанаға жөнелтті. Жергілікті дихандардың өнімі базар нарқынан 10-15% төмен сатылады. Күнгейдің көкінісін көптеп күтетін елордалықтар жәрменкеге асықса болады. Жыл басынан бері екінші рет ұйымдастырылып отырған ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрменкесіне қатысуға 39 тауар өндіруші өз өтініштерін білдірген. Олардан бүгін Нұр-Сұлтан қаласына 52 тонна ет, 97 тонна көкөніс, 18,5 тонна сүт, 36 тонна бақша, 17 тонна жем-шидек пен 2 тонна әсел жөнелтілуде. Бұл жолы нұр-сұлтандықтарға Шардараның балығынан дәм тату бақыты бұйырмақ. Бұл шаруалардың өздерін өндірген өнімін нақты делдалсыз, алып сатарларсыз тікелей сатуға қол жеткізу. Яғни, қазіргі шаруалармен базардағы нарықта құнның арасындағы айырмашылық өте жоғары. Ол ортадағы алып сатарлардың әсерінен көп баға көтеріліп отыр. Сондықтан шаруа өзіне әрі тиімді бағада сатады, әрі тікелей өзі сатқандықтан бағада арзан болады, және шаруаға да ол өте тиімді. Нұр-Сұлтан қаласы әкімдігі арнайы өзінің ұсыныс бағасын берді, сол ұсыныс бағамен сататын боламыз. 10 жылдан бері бақша дақылдарын егумен айналысып жүрген Нұржан Үстенов жыл басынан бері осымен екінші рет Нұр-Сұлтанға жол тартып отыр. Мұндай жәрменкенің жиі ұйымдастырылуын қалайтын дихан жол кедергілердің біршама қысқарғандығын айтады. Өнімнің неғұрлым балғындығы сақталса, шаруа көңілі жай, тұтынушылар риза дейді. Жылда осы жәрменкеден қалмаймыз, биыл екінші жыл 10 тонна апаратынбыз, Құдай қаласа, биыл да былтырда апарғанбыз 10 тонна. Қырдың жері Шардараның дарыз деген екен сұраныс жақсы болады. Нұр-Сұлтан қаласында азық-түлік белдеуін қалыптастыру жөнінде үкіметтің арнайы жол картасы бағдарламасының қабылданғаны белгілі. Осы жол картасы аясында Түркістан облысынан Нұр-Сұлтан қаласына 4 рет жәрменке өткізу жоспарланған. Игі бастаманың жалғасын алдағы уақытта тамыз бен қыркүйек айларында өткізу көзделуде. Ондағы жөнелтілетін өнім көлемі де алдағы уақытта біршама артатын болады. Гүлнар Асқарқызы, Антон Семенов, Нарньюс.